Ауыл шаруашылығы ісін білгір ұйымдастырушы белгілі ғалым, зоотехник, қоғам қайраткері Мүсір Айтасов 85 жасқа толды. Мерейтойға орай облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының ғимаратында ғибратты кеш өткізілді. Сондай ғалымның әріптестері мен үзеңгілестерінің естеліктері жазылған жаңа кітаптың тұсауы кесілді. Мүсір Айтасов саналы ғұмырын ауыл шаруашылығы саласына арнаған жан. Оның балалық шағы соғыс жылдарымен тұспа-тұс келді. Қаршадайынан қара жұмысқа бейімделіп ерте есейді. Ауыл шаруашылығы маманы ретінде жан жақты жетілді. Ол жігерлі жылдарын облыс экономикасын өркендетуге арнады. Мүсір Иманқұлұлы КСРО-ға еңбек сіңірген ауыл шаруашылық қызметкері. Негізі мына туып өскен жері Ақжай өңір болғанмен еңбек жолымыз Жаңақала ауданында Мастексай емтесінде ағаза техник болып бастаған Мүсір Иманқұлының ауыл шаруашылығына сіңірген еңбегі орасан зор. Күні бүгін 85 жасқа толып отыр. Енді мынау жақсы халық сүйген тұлға естелік болып мақталады, ескерткіш болып сақталады дейді. Салтанатты шара барысында ғибратты ғұмыр кітабының тұсауы кесілді. Онда ғалыммен қызметтес үзеңгілес болған жандардың ескірмес естеліктер жазылған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Мұхтар Манкеев Мүсір Айтасовтың ауыл шаруашылығы саласындағы еселі еңбегін атап өтіп, мерейлі жасымен құттықтады. Аудандардан келген атқамінер азаматтар мерейтой иесіне шапан жауып, ақ жарма тілектерін арнады. Ағамыздың енді өмір жолын бәріміз жақсы білеміз. Бұл жерде енді мен қателеспесем, қазір бізде облысымыздағы мына СССР кезіндегі заслуженный работник сельского хозяйства СССР, да, Мүсір Иманқұлұлы? Единственный, который у нас в области остался. Сондықтан сондай азаматтарды біздер әрқашанда құрметтеп жүруіміз керек. Қазіргі қасымызда мына жүрген жастарға өзіміз сияқты мына әріптестеріме айтатыным, осындай алдымызда жүрген біздің осы өңіріміздегі ауыл шаруашылық саласын қалыптастырып, негізін қалаған азаматтардан біздер әрине де әрқашанда өзіміз оқып, біліп барын алуымыз керек. Орыстың заңғар жазушысы Михаил Шолоховтың тірі кезінде өңіріміздегі аралас құралас болған достарының бірі осы Мүсір Айтасов болатын. Ол жазушымен Жаңақала ауданының Бірлік кеңшарында директор болып жүрген кезінде танысқан. Әлі күнге дейін жазушының балаларымен байланыс ажырамаған. Мүсір Иманқұлының ең бір адамгершілік қасиеттерінің әр қырын жан жақты ашуға тырыстық. Кітапты оқыған оқырман, осы кітапты оқып отырып, әсіресе кең жас буындар, осы біздің мүсекеңге еліктеп, жалпы қазіргі қоғамдағы жастардың кейінгі кейінде болған басшылардың тәжірибе алып, олардың іс тәжірибесін өздерінің бойына жинаса деген ниетіміз бар. Мүсір Айтасов ауыл шаруашылығын дамытып, өңір экономикасын өрістетуге сүбелі үлес қосты. Оның еселі еңбегі ұрпаққа үлгі. Гүлсара Марат, Рүстем Ешжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.